Жаңа инновациялық программалар, бағдарлама һәм жаратушылық ісленбелер тұрмысымыздың барлық тарауларына жеделік пенен кіріп бармақта. Заманауи үлгідегі ісленбелер адам минетінің жеңілестіруінде, дәуірге сай қызмет сапасының артуына да салмақлы үлесі бар. Бұндай жойбар һәм идеяларды ойлап табуды осы бағдарда білім алып отырған студент жасларымыз белсенділік көрсетпекте. Рубрикамыз қаһарманы өзі жаратқан инновациялық программасы менен сюжетімізді давам еттіреді. Білім жолы болған тынымсыз уақытым. Қия тасларынан шыңларға шаптым, шапқан сайын бұлақ көздерін таптым. Алтын дауран, студентлік дауырым. Шар тарепті шарлап, арзу арманым, ғымшадан гүл ашқан жаслық дауыраным, жарқын келешекке тартқан каруаным, алтын дауран, студентлік дауырым. Ақиқатында да студентлік, жаслық бұл алтын дауыр. Сондай абат елдің келешек әулетлары үшін жаратып берген шексіз ымканиятлары кімді болса да толқынландырып жібереді. Жаңадан салынған заманауи имаратлар, соңғы үлгідегі техникалық мүмкіншіліктер, тәжірибелі ұстаз-оқытушылар шәкіртлерінің ілім жолындағы ізденістеріне қанат болмақта. Мұхаммед Әл-Хорезми атындағы Ташкент информациялық технологиялар университеті Нүкіс филиалында да қабілетті жастар өздерінің инновациялық ізденістерін алып бармақта. Назима Қалбаева компьютер инжинирингі факультетінің 3-ші курс студенті. Замалласымыз оқудан бос уақыт тапты дегенше, тіл үйрену орайларына барады, спортпенен тұрақты шұғылданады. Студент жастар арасында өткелі тұғын түрлі таңдауларда да жоғары нәтижелерге ерісіп келмекте. Назима қазіргі күнде жаңа программа ісленбелерін шумақлау алдында. Қар жылы филиалымызда профессор оқытушылар хамде студент жастар арасында болып өтетұғын инновацион идеялар хамде техник көргізбелер таңлауында қатынасып кемектемін, хамде жоғары нәтижелерге ерістім. Бұндан тысқары филиалымызда дүзілген жастар ауқамында ағзамын. Қалаба хабар құралылары жастар медиа топары бойынша өз жұмысымды алып бармақтымын. Филиалымыз көлемінде болып отырған қарқылы таңлаулар хамде көргізбелерде қатынасып келмектеміз. Бұндан тысқары көплеген жетіскерліктерге ерістім. Атап айтатұғын болса, қар жылы жоғары оқулар арасында болып өтетұғын пан олимпиадасы қарғалпақ тілі паны бойынша 2-ші турында қатынасып диплом менен сыйлықландым. Бұндан тысқары Өзбекстан Республикамыздың мұстақылығының 25 жылығына бағышланған 25 акциясы «Ватанымге діл ұсқары» номинациясы бойынша ең жақсы баянат нама хамде фото сурет жөнелісі бойынша жеңіпаз болуға ерістім. Бұндан сұқары 2015-2016 оқу жылларында жоғары оқулар арасында болып өтетұғын салық білімдалар көрік талнауында қатынасып келдік. Хамде өз топарменен біргелікте 3-ші орында алуға мясар болдық. Жоғары оқулар арасында болып өтетұғын театр студияға бетсенде қатынасаман. Хамде 2016 жылы Қарақалпақстан Республикасы басқышында қатынасып, топарымыз менен біргелікте жеңіпаз болуға ерістік. Хамде Ташкент қаласында болып өтетұғын Өзбекстан Республикасы финал басқышына жолламаны қолға кіріттік. Хам бұл жолламаны қолға кіріттіп, біз топарымыз менен біргелікте 3-ші орында алуға мәссар болдық. Жоғары оқулар арасында болып өтетұғын ілми конференцияда хам бетсенде қатынасып келмектемін. Қазіргі күнде 15-тен алсам мақаларым топламларда шығып келмекте. Қазіргі күнде екі программа бойынша жұмыс алып бармақтамын. Бірінші программам «Жастар менен» деп аталады. Бұл программаның тикары «Жастар ауқа менен» біргелікте байланысты. Бұл программа үслеп шоуының себебі жастарымыздың білімін еледе асыру, хамде жастар оқамы хақында толық мағлұмат беру үшін үслеп шықтым. Бұл программа мобиль, хамде компьютер интерактив ойыны болып сапланады, хамде бұл ойын текарында олар өздеріне керек болған толық мағлұматты алуға болады, хамде өздері қызықтырған сұрауларға онлайн тәрізде жауап алуына болады. Екінші программа бұл спортпенен байланысты. Өзім спорттың тайквондо, ВТФ туру менен шұғыланып келмектемін.
хамде көплеген жетіскерліклерге ерістім. Осы спортынан келіп шыққан қалды, тэквондо спарринг таблоны істеп шықтым. Программа істеп шығудан мақсет, қазіргі күнде 4 судьямыз болса, бұл судьялар жарыс давамын қағазға жазу арқалы алып барады. Бұл нәтижені ешкім білмейді. Сонлықтан мен бұл онлайн нәтижені алып шықтым. Хамде бұл онлайн тәрізде телефон, хамде компьютерменен біргелікте байланысып, нәтижені онлайн түрде экранға шығарып беру мақсеті. Хам бұл нәтижені баршелік қатнасушылар сол уақыттың өзінде көріп тұруы. Қазірде бұл екі программам тайын болу алдында. Демек, тиісті қанегелер осы программамды көріп шығып, хамде өзенің ұсынысларын, пікірлерін айтса, демек, менің программалам тайын деп ойлаймын. Біз жаслар инновацион идеялары бойынша еліде ізленіп, хамде өз алдымызға қойған мақсаттарға жетісіп, көптеген жетістіктерге ерісеміз деген ниет білдіріп қаламыз. Бүгін жаратылып отырған ымкәнетлер негізінде жасларымызға білдірілген сенім һәм мәмлекет келешегі көзленген. Жас әулет Камалы үшін ісленіп отырған игілікті істердің бәрі мәмлекетіміздің дүния шеріктігіндегі абыройына, елі де болса, милләт мақтанышын әлемге танытуда айдын жол болып қызмет ете берсін.